Шымкентте мобильді Арбат іс-шарасы өткізілді. Ашық аспан астында өткізілген шараның мақсаты қала тұрғындары мен қонақтарының көңіл-күйін көтеріп, жергілікті шеберлердің қолөнер туындыларын насихаттау болып табылады. Сондай-ақ келушілер назарына сирк қойылымдары ұсынылды. Шараның мақсаты, енді жәрмеңке ғой, мобильді Арбат деп аталады. Мобильді Арбат бұл идея жыл мысалы жыл бойы әр маусым сайын мүмкін 4 ай сайын деген сияқты әр көшеде бір өткізіп сондай халыққа бір керемет көңіл күй сыйлау идеясы болған. Енді алғашқысын осы Арбаттан бастап жатырмыз. Бұның концепциясы бойынша біздің туризм саласы болғаннан кейін туристік саланың жаңағы қолөнершілер, құмыра жасау, әрі бір жағынан сол индустрия өкілдерін жарнамалау, ілгерілету, мүмкін табыс табу деген сияқты көрсетіп сатып, сол мақсатта ұйымдастырып жатырмыз. Басқа да бұған дейін, бұның алдында да қаншама салт-дәстүрлікке байланысты атаулар жасалынып өтті жаңа, тұсаукесер өтті, мастер-класс, құрақ көрпеде мастер-класс сияқты, басқа да асық ойнау ойындары өтті. Цирк өнерінің актерлары келіп, өздерінің өнерін тамашалады. Енді пилоттық режим деп айтамыз ғой, енді алдағы уақытта бұдан мүмкін негізі қаламызда әлеуеті бұндай қолөнершілер өте көп, шеберлер де өте көп. Оның бәрін қамтып, алдағы уақытта дәстүрлі түрде ұйымдастырып өткізетін боламыз. Мына жерде мобильді Арбат іс-шарасын бізге жасап беріп отыр, ярмарка жасап жатыр, кәдімгідей жәрмеңке дейді ғой, соны жасап беріп жатыр бізге. Үлкен алғыс айтамын. Бұл жерге мен 200-ге жуық шеберлерімді жұмылдырдым, бірақ ішінен 30 шақты шебер келді. Тақия тігіп алып келген екен қыздар, тақияны жақсы сатып жатыр. Ұлттық өзіміздің ұлттық бас киіміміз тақия, қыздарымыз киіп алып кәдімгідей осы жерден сауда жасап алып кетіп жатыр. Кимешекті жарнамалап жатырмыз. Әжелеріміз, қаж апаларымыз киіп жүрсе қандай керемет. Сосын құрақ көрпелерді алып келдік бұл жерге. Құрақ көрпелерді сатып жатырмыз. Бұл құрақ көрпеге мен айланысқаныма 3 жылдай болып қалды. Ине жіп қыз баланы тәрбиелейді. Сабырлы болады. Құрақпен айланысқан аналарымыз сабырлы болады, үнемшіл болады. Өте тамаша. Керемет жұмыстарымызды жасап әкелдік. Қыздар талып келді жұмыстары. Енді мына жерде халықтар да риза болып жатыр. Не деген біз қазағымыздың қолөнері қандай керемет деп ризашылығын білдіріп, өздері сатып алып жатқан адамдар болды.